Шымкент қаласының әкімі Мұрат Әйтеновтің бастамасымен Қазақстан Республикасы тәуелсіздігінің 30 жылдық мерекесіне орай ұйымдастырылған Шымкент жастар лигасы жобасының ширек финал ойындары басталды. Шаһардың 4 ауданын түгел қамтыған бұл шара 2 кезеңге жоспарланған. Бірінші кезеңі аяқталып, әр спорт түрінен 16 команда келесі кезеңге жолдама алды. Дүбірлі доданың барысын байқап қайтқан әріптесім Ақниет Аманхан баяндайды. Қазір 140-қа жуық мектептің оқушылары 4 бағыт бойынша бәйгеге түсіп жатыр. Яғни футбол, баскетбол, волейбол және шахмат бағыттары бойынша бақ сынауда. Жүлде қоры 80 миллион теңге. Бүгін біз 4 бағыттың бірі болған волейбол ойындарының куәсі болдық. Ширек финалға 16 команда іріктеліп өткен. Кілең мықтылар бақсынап, жүректер оза шапты. 20-25 есебімен қарсыластарын ойсырата жеңген Әселмен Арай, номері 131-ші мектептің оқушылары. Осындай мүмкіндік берген қала әкіміне алғысымыз зор дейді олар. Волейбол ойындарының ширек финалына өткен ару қыздар жеңістен дәмелі. Жарысқа біздің дайындық уақыты 3 жылдан асты. Осымен болашақта енді волейболда жеңіске жетеміз деген сенімдеміз. Әрине біз жеңеміз. Негізі волейбол ер азаматтарға өте керемет спорт түрі, бірақ біз де олардан қалыспай, өзімізде айналысып жатырмыз, сүйіп жаңадай ойнаймыз, 3 жылдан аса қатысып жүрміз, жаңадай ешқандай тренировкадан қатыспай, және де тренеріміз өте жақсы. Ұстазы жақсының ұстанымы жақсы демекші, бұл бәйгеде бапкердің орын ерекше, әр оқушының бабын тауып тілдесе отырып жеңіске жетелеген ұстаз. Оқушыларын аламанға қосып, тақымын қысып тілеуін тілеген Асылбек Бегелев оқушыларының озат боларына сенеді. Осы волейболды қыздар балдарды дайындап жүргеніме 7 жыл болды. 7 жылдан бері қанша жарысқа қатысып, жеңілістер болып жатыр, ұтылыстар болып жатыр. Аллаға шүкір, әйтеуір былтырдан бері қыздарым жеңіске жетіп атыр, Қаратау ауданынан бір боп шығып атыр, қалаға келіп, лигаларда ұтып атыр. Осының бәрі әйтеуір еңбегіміздің арқасы. Шымкентте жалпы 186 мектеп бар, оның ішінде 140-қа жуық білім ордасынан 536 команда жастар лигасына қатысуға өтініш берген, оның тек 64-ті ақтық мәреге жолдама алып отыр. Жарыс барлық карантиндік талаптарға сай ұйымдастырылған. Қаламыздағы мектептердің аралында волейболдан жарыс өтіп жатыр қазіргі таңда. Жарыстың уже ақтық мәреге жетуіне аз қалды. Құдай қаласа бізде осының біріне уже жабылу салтанаты болады. Мектеп аралық жарыстарда оқушылардың белсенділігі және де алға қойған мақсаттары өте қуантарлық жағдай болды. Жастардың бос уақытын тиімді пайдалану, бұқаралық спортты дамытумен қатар салауатты өмір салтын насихаттау мақсатында ұйымдастырылған жастар лигасының берері мол. Алдағы уақытта бұл бәйге дәстүрге айналады дейді басшылық. Ахнет Аманхан, Мұрат Адинаев, Батырхан Амирбек, жаңалықтар.